10-11 қыркүйек күндері Шымкентте ең басты спорттық жоба Шымкент марафоны өтеді. Жүлде қоры 11 миллион теңге. Ал марафонға 10 жастан асқан кез келген адам қатыса алады. Биыл қатысушылар 5 километрден бастап 42 шақырымға дейінгі жүгіруден бөлек айкиден және скандинав жүрісінде де бақ сынай алады. Бұл жылы бізде 5 километр мен 42 километр арасындағы дистанцияда жаңа қатысушыларымыз өзіне ыңғайлы жаңағы дистанциясын таңдау мүмкіндіктері бар. Барлық жаңағы тіркеу барысы Шымкент марафон сайтында жазылған. 11 миллион теңгені біз 5 километр мен 42 километр арасындағы жеңімпаздарымызға беретін боламыз. Оның ішінде бізде бөлінеді жаңағы жас мүшесімен жаңағы 10-15 мысалға 16-39 жас аралығында, яғни 20 жасар жас жігітпен 60 жасар үлкен кісінің жаңағы жүлде қоры екі түрлі болады. Сенбі жексенбі күндері марафонның өтуіне байланысты Әл-Фараби алаңы уақытша жабылады. Сол себепті алаң арқылы қатынайтын қоғамдық көліктердің қозғалысы да өзгертіледі. Мәселен, 10 қыркүйекте 52-56-92 маршруттары Төлеген Айбергенов, Республика және Түркістан көшелер арқылы қатынайды. Ал 11 қыркүйек күні сағат таңғы 7:00-15:00 аралығында Тәукехан, Қонаев, Түркістан көшелер арқылы қатынайтын автобустар Байтұрсынов, Төреқұлов, Дулати, Қазбек би көшелер арқылы жүреді. Бәйдібек би көшесімен жүретін маршруттар Рысқұлов, Бәйтерек көшелерімен қатынайды. Жексенбі күні таңғы сағат 7-ден түскі 2-ге дейін Әл-Фараби алаңы, Түркістан алаңы және Қонаев алаңы жабық болады. Оған жаңағы себепкер біздің басты мерейтойымыз болады. Сіздер Шымкент бәйгесін сондықпен түсінушілікпен қарауды сұраймыз. Бірақ Қонаев алаңында бізде тек бір ғана жолы жабылатын болады. Келесі жолы сіздерге ашық. Сіздерге түсінушілікпен қарап, және бізге қолдауларыңызды көрсетіп, біздің мерейтойымызға шақырам. 2021 жылы марафонға 4000-ға жуық адам қатысса, биыл 5000-нан астам адам марафон жатанат деп күтіліп отыр. Қазірдің өзінде 3000-нан астам адам тіркеуден өткен көрінеді. Жалпы іс-шараға 700-ден астам ерікті жұмылдырылған. Сондай-ақ марафон күні 2 жедел жәрдем көлігі мен басқа да медицина мамандары қажет болған жағдайда көмек көрсетеді. Ал марафонға тіркеу 10 қыркүйекке дейін жүреді. Осы жылғы біздің көрсетілген медальдарымыз, біздің негізі медаль жаңағы марафон бәйгесінің медальдарының арасында ең жаңағы көркем әдемісі болып саналады. Жаңағы арнайы дизайнерлермен құрастырылып жасалған. Қазір мына жерде қарап тұрсаңыздар, бізде жаңағы марафон бәйгеміздің болып жатқан, алдыңғы жылы болған, 20-шы жылы болған марафондарымыздың үлгісі көрсетілген. Не барлық қатысушымыз міндетті түрде медаль алатын болады. Жаңағы ең соңында келсе де жаңағы маңызы жоқ, бәрібір медальді береміз барлық қатысушымызға. Алдыңғы жылғы жаңа медальіміздің түрі осындай болатын. Қазір мұны жаңартылған, өте әдемі болып көрсетілген. Бұны барлық 5000 қатысушымыз осындай медальдарды өзімен алып кететін болады. Үлгісі өте керемет, сондықтан біз табыстарымызды күтеміз. Марафонға Қазақстаннан бөлек ТМД елдерінің 60-қа жуық қаласынан қатысушылар тіркелген, ал іс-шараның 20-ға жуық демеушісі бар. Ал барлық қашықтық бойынша мәреге жеткен алғашқы үштікке қомақты қаржылай сыйлықтар беріледі. Гүлдана Дәурен, Жабраил Касимов, Абзал Тұрабеков, Утырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.